Құрметті қонақтар, сессиямызды бастаймыз. Әлем әдебі сессиясын бастау үшін сахна төріне Қазақстандағы Біріккен Ұлттар ұйымының баспасөз және коммуникациялар жөніндегі кеңесшісі Элеонора Байназарованы шақыруға рұқсат етіңіздер. Please welcome Elnara Baynazarova, Communications and Advocacy Officer of the United Nations in Kazakhstan. Және де сессияның қадірменді қонақтарын қарсы алыңыздар. Британдық актер, режиссер, жаһандық Peace One Day жобасының негізін қалаушы Jeremy Gill. Mr. Jeremy Gill, a British actor, editor, and the founder of global project Peace One Day. Тағы да қадірменді қонағымыз, танымал орындаушы, композитор, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Димаш Құдайберген. And also please welcome world-known artist and singer, composer, distinguished artist of the Republic of Kazakhstan, Dimash Құдайберген. Ал құрметті форумға қатысушылар, баршаңызға тағы да қайырлы күн. Кофе брейктен кейін біршама жаңа энергиямен, серпінмен, қуатпен біздің келесі сессиямызды бастайық. Аталған сессияның тақырыбы жалпы бейбітшілік этикасы. Өте күрделі тақырып, өте қызық тақырып. Себебі шынында да Біріккен Ұлттар ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерриш кеше ғана күні бұрын айтқандай, өте үлкен баспасөз мәжілісі өткен болатын Нью-Йорк қаласында. Келесі жыл, 2023 жыл, шынында да бейбітшілік және де нақты іс-қимылдар жылы болуы тиіс. Және аталған тұста Біріккен Ұлттар ұйымына, жалпы даму бағдарламасына және тұрақты даму мақсаттарына сай келетін аталған жұмысты іске жүзеге асыруға үлкен атсалысушы бірден бір тарап біздің серіктеріміз, ол танымал адамдар. Ағылшынша айтқанда Goodwill Ambassadors, ерікті елшілер. Себебі шынында да Goodwill Ambassadors, ерікті елшілер өздерінің теледидар болсын, кино саласы болсын, музыка, өнер немесе спорт саласы болсын, барлық саладан да өздерінің қуаты, өздерінің танымалдылығы және де адам әлеуетін жоғары санатқа көтеретіндей рөлі арқылы аталған тұрақты даму мақсаттарын алға жылжыта алады. Dear ladies and gentlemen, we're glad to welcome you today at our unique session in the framework of the Central Asian Media Forum, The Ethics of Peace. Indeed, the title is quite philosophical, but at the same time, crucial to underline, to emphasize what is sustainable development today. How do we assess sustainable development? And what is the role of society in shaping sustainable development? As just yesterday, UN Secretary General Antonio Guterres has underlined, in order to promote the sustainable development and what we do here as the United Nations team here in Kazakhstan, it's important to engage goodwill ambassadors, our A-class celebrities. And without further ado, we're glad that for this snowy Astana, we're welcoming these days our prominent speakers, prominent British actor, director, Jeremy Gill. And the person who has gained prominence, and all of you are aware, who has a ranging singing capacity for 5 and 6 octaves and so on, a person who has visited back in 2019 the United Nations headquarters in New York, Dimash Құдайберген. And without further ado, let me give the floor to Mr. Jeremy Gill. As you know, Mr. Jeremy Gill is a well-known advocate for sustainable development regarding the war in Afghanistan, which has provided help for more than, if I'm not mistaken, 4.5 billion kids. I think this is remarkable, and just to have a glimpse of how the individual role of a well-known figure could shape the world, could make a world a better world for us. I would like to give the floor to Mr. Jeremy Gill. Please, the floor is yours. Thank you. My name is Jeremy Gill. I'm the founder of Peace One Day.
And 22 years ago, I was very concerned about what was going on in the world. And as a filmmaker, why are human beings behaving like they are? Growing up, I was finding it very difficult to understand why people were being violent towards each other. And I saw it in my home, and it was frightening. And these are the things that led me and inspired me and fueled me to kind of go out there and say, okay. And then I realized there was no day of peace. There was no day of ceasefire and non-violence with a fixed calendar date. There was no day of global unity. There was no day of intercultural cooperation when the world comes together as one. And I wanted to see if, with a film and with my friends, we could go on that journey with Jude Law or with Kofi Annan or Dr. Oscar Arias or Mary Robinson or being in Somalia. And the Costa Rican governments decided to put that idea forward to the United Nations General Assembly. And in 2001, the world, talking about media, and I had used a camera to go on a journey to see if I could document the creation of the first ever day of peace. And the camera made the difference. The camera opened the door. When you ask somebody a very truthful question with a camera, and Kofi Annan on the morning, this was on the 7th of September 2001. You'll remember that was an important year. And on the morning of the 11th of September, Kofi Annan was going to announce to the world's press, tragically, the consequences of that across the entire world were felt by us all, as we know. And the day of peace was never announced. That in these moments of darkness, this is where we find the strength. This is when we learn most about ourselves. And in that moment, after years of work to make sure these tragic situations which were felt across the entire globe as a consequence of that don't continue to happen. So once again, cynicism, the person who says that you can't climb the mountain, you can climb the mountain. It depends how long you want to take. People didn't believe in it because we don't believe real trouble. So I decided that we would go to a place where the cynics said it couldn't work, and it would allow the United Nations and the government and UN agencies and civil society to all work together to vaccinate children who needed a polio vaccination. 95% of the violence that's going to happen today, there's violence between countries, of course there is. And therefore, the amazing thing is we all have a role to play. We decided that we would say that 3 billion people should be aware of the day by 2025. Many thanks, Mr. Gilly. Thank you very much for your inspiring speech. I think indeed I like especially the quote that, as SG says, the time for action is now, that people should never give up on the way of striving for peace. Thank you very much. And I would like to quote our next speaker, who once mentioned that he wants to spread peace, humanity, and friendship with no artificial boundaries through his music. So, without further ado, let me give the floor to our prominent singer, visionary, SDG advocate, and advocate for peace and development, Dimash, please. Ассаламу алейкум, құрметті жиналған қауым. Ең алғашқы кіріспе сөзімді сіздердің рұқсаттарыңызбен Мұхаммед Хайдар Дулатидің сөзімен бастауға рұқсат етіңіздер. Сен әлемді жаулап алма, өйткені онда сансыз қайғы қасірет бар. Сен одан да адамның жан дүниесін меңгер. Ол жерде қаншама әлем бар екенін көресің дейді. Бейбітшілік адамзаттың ең ұлы, ең асыл құндылығы екендігі сөзсіз. Күллі әлемдегі тыныштықтың, бейбітшіліктің ең басты кілті сары майдан қыл суырғандай саяси дипломатия, адами қарым-қатынас, мемлекет аралық сыйластық. Бір мемлекеттің басқа мемлекеттің территориялық тұтастығын, ішкі саясатын құрметтеуі, ғалымдардың зерттеуіндегі адамзат тарихы алғаш рет хатқа түскеннен бергі кезеңге көз жүгіртсек, соңғы мыңдаған жыл ішінде, яғни
атап айтқанда 5,5 мың жыл ішінде адам баласы 292 жыл ғана тыныштықта өмір сүрген деседі. Бұл өкінішті жайт адамзат санасының бағзы замандардан бері көп өзгермегендігінің көрсеткіші деп білем. Әлі күнге дейін талай елдер соғыс зардабын тартып, экономикасы, руханияты құлдырап жатыр. Талай жазықсыз жандар сол зұлматтың зардабын шегуде. Мұның барлығы бейбітшілік кеткен жерді берекесіздік жайлайтындығының айғағы. Соғыс отын тұтатпау, бейбітшілік үшін күресу қазіргі 21 ғасырдың да ең өзекті мәселесінің бірі болып тұр. Біз неліктен мыңдаған жылдар бойы тату ғұмыр кешуді үйрене алмай келеміз? Осы сұрақ мені көптен бері мазалайды. Біз бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, жалпы адамзаттың ортақ мүддесі үшін неге біріге алмай келеміз? Бізге не жетіспейді сонда? Жалпы арандатып, үгіттеушілердің құйтырқы әрекеттері арқылы ел мен елдің арасына сызат түсіріп, жауластырып, өз амбицияларын жүзеге асыру мақсатында мыңдаған жандарды өлімге айдап жатқан соғыс құмарлықты қалай тоқтатамыз? Біз ол үшін не істеуіміз керек? Адам өмірін адам өлімімен құтқару, ол ешқандай да құтқару емес, ол тек сылтау. Шын мәнінде, адам өмірін адам өлімімен құтқару деген ойға қонымсыз, миға сыйымсыз нәрсе. Соның бәрін біле тұра, әлі күнге дейін нәсілге бөлініп, дінаралық соғыс, ұлтаралық келіспеушіліктер белең алып тұрған заманда өмір сүріп келе жатырмыз. Адамзат бұл өмірде жаратушының емтиханынан өтіп жатқандығын ұмытып, пенделік тірліктен, кеудемсоқ өр көкіректіктен арыла алмай келеді. Шексіз амбициясымен соғыс бастап жүрген, өздерін ұлы санайтын кейбір держава басшылары басқа мемлекеттің ішкі тірлігіне араласып, олардың қалай өмір сүруін неге шешуі керек? Олар құдай емес қой? Мен өнер саласында қызмет етіп жүргендіктен әлемнің көптеген мемлекеттерінде болдым, түрлі халықтардың мәдениетімен танысып жүрмін. Осы уақыт аралығында түсінгенім, кім қалай ойласа да халықтың жаманы жоқ. Ұлттың жаманы болмайды негізінде. Жаман ұлт деген ұғым жоқ. Тек сол уақыттың еншісіне көз жүгіртіп қарайтын болсақ, осы күнге дейін сол халықтың ойын бұрмалап, өзінің арам пиғылдарын жүзеге асырып жүрген мемлекет басшылары ғана бар. Ол шындық. Мейірбандық, татулық, адамсүйгіштік, бейбітшілік сынды ұғымдарды ту ете отырып, адамзаттың бірлігіне арналған The Story of One Sky немесе қазақ тілінде бір аспан тағдыры атты туындымды жарыққа шығарған болатынмын. Айтпағым, біз бәріміз нәсілге, ұлтқа, дінге, түрлі мемлекеттерге бөлінеміз. Бірақ біз бәрімізге ортақ жер ананың баласы екендігімізді ұмытпауымыз тиіс. Біз бәріміз бір аспан астында өмір сүріп жатырмыз. Бірде-бір қасиетті кітап адамзатты жауыздыққа, өлімге, соғысқа шақырмайды. Дінаралық соғыстың қайдан туындап жатқаны мен үшін түсініксіз. Неге десеңіз, бірде-бір қасиетті кітапта адамды қанауға, адамды өлтіруге үгіттейтін, насихаттайтын тармақ жоқ. Ересектердің қателігі үшін біздің өскелең ұрпағымыз, сәбилеріміз зардап шекпеуі тиіс деп ойлаймын. Осы себепті біз дүрдаразыққа жол бермей, әрқашанда достаса алуымыз қажет. Адамзат пен әлемнің ертеңі бүгінгі біздің қолымызда. Біз бір үйдің, бір мекеннің, бір аспанның перзентіміз. Осы уақытқа дейін түсінгенім, көп деген тұса біздер ересек адамдар өзімізді сәбилерден ақылды санаймыз. Сәбилерге көп нәрсені үйретіп жатамыз. Білім беру мақсатында, басқасында дүниелер мақсатында оларға білім беріп,
олардан өзімізді ақылды санаймыз. Бірақ бір ғана сұраққа жауап берсеңіздер. 2-3 адамның кесірінен әлем бойынша миллиондаған сәбилер дүние салып жатыр. 2-3 сәбидің кесірінен әлем бойынша миллиондаған ересектердің дүние салғанын ешқашанда естімегенбіз. Сонда кім ақылды? Біздер ма, әлде сәбилер ме? Біз бір үйдің, бір мекеннің, бір аспанның перзентіміз, тағы да қайталап айтқым келеді. Ендеше менің бір аспан тағдыры деп аталатын шығармама арнайы түсірілген бейнебаянымды көруге шақырамын. Қабыл алыңыздар, назарларыңызға көптен көп рахмет. Көп рахмет, Димаш. Шында да қадірлі ханымдар мен мырзалар, ал енді назарды экранға салсақ, Димаш Құдайбергеннің бір аспан тағдыры. The Story of One Sky. A recent video released by Dimash Құдайберген, which calls for peace, unity, and to leave no one behind, regardless what kind of background we have. Please, attention to the screen.